Şariqatta adamın öz-özüne köz tiyuu degen närse bar ma? Adamın öz-özüne köz tiyip ketuü mümkün be degen suraq pa? Endi bu mesele abden mümkün, ötkeni jaŋaga şariqat tırgısından alatın bolsak, yani sol tusta karaymız koy barlıq meseleni. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde keledi, Ayşe anamız radiyallahu anh'a jetkizgen, Allah bizge razı bolsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özün en minez kulku jağından en keremet kisi sol bolgan go endi. Sonda da Allah'ın meni kanday keremet kılıp jaratkan bolsan, yani minez kulkumda da sonda keremet kıl dep duğa jasaytın bolgan. Yani adam bir özünün sululuğuna tamsanıp, Allah Taala meni kalay osunday әдем етті деп. Біреу енді өзінің көлігіне, болмаса біреу өзінің жұмысына ешқандай ешкімде жоқ жұмыс маған нәсіп болды, маған берді деген сияқты. Жаңағы солда бағана алғашқыда оқылып кеткен аятты дәлел. Мысалы үшін өзінің кәсібі ғой жаңа бақша. Не үшін сен Аллаһ Тағаланың барлық нәрсе Аллаһ Тағаланың қалауымен болады деп айтпайсың дейді. Енді біз қараймыз осы тұрғыда негізінде көп жағдайда құрметті ұстазымыз айтып кетті, бұл жақсы адамда да болады және жаман адамда да болады деген сияқты. Бұл көп жағдайда негізінде геннен тарайды деген мәселе бар. Яғни кәпір болуы мүмкін көз тигізуші. Мұсылман да болуы мүмкін ғой жаңағы сол сияқты. Сол ұстаздарымыз осы тұрғысынан енді бұл көпшілік адамға қызық нәрсе мәселе ғой енді бұл тақырып. Енді қазірдің өзінде сол өзектілігін әлі жоймаған. Ұстаздарымыздан кезінде оқып жүргенде сұрайтынбыз осы көз тию деген мәселесін сұраған кезде. Сонда бір ұстазымыз айтқан бар еді. Яғни осы өзінің кәсібіне болмаса геннен тарау дедік қой. Соған байланысты. Бір кісі дейді аңға шығады екен, ешқандай мылтықсыз несіз жаңағы қарусыз аңға шығып кешке келеді, бірақ қаз үйрек сондай алып келеді екен. Сонда баласы қарайды, ана үйрек қазға қараса ешқандай қан жоқ, не жоқ, оқ тимеген, бұны қалай алып келіп жатыр? Сөйтіп әкесінен сұрайды, әкесі үндемейді. Сонда бір күні аңға шықтым деп кетіп қалған, артынан баласы еріп, яғни ізін басып не қалай аулап жатыр екен бұны, мен көрейін, үйреніп алайын деген ғой. Сөйтсе әкесі қарап көлге қарап, мә мына қаздың кереметін ай дейді екен, қаз құлап қалады. Сонда келіп ұшып бара жатқан нені қырғауылды көріп, мына қырғауылдың кереметін ай, ол да құлайды екен. Сонда артында баласы тұрып таң қалып, мына әкемнің кереметін ай деген екен. Енді ары қарай белгілі ғой. Сол сияқты бізге енді осыны күлкілі қылып айтқанымен жаңағы мәселе бұл геннен тарайды. Яғни сондай сақ болуымыз керек. Яғни жаңағы бірінші айттық, көре алмаушылықтан шығады, екінші таң қалғаннан. Таң қалғанның өзінде бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам үйретті ғой, жаңағы баракаллаху фи, болмаса баракаллаху алейхи, осындай сөздерді айтып сондай нәрседен сақтана алады екенбіз. Мысалға жаңа не айтып жатырмыз ғой, мына қазақта жақсы ат аяқтан қалады дейді ғой. Сол жақсы аттарға адамдар тамсанып қараған кезде жаңағы атқа зарар тие деген, мысалға болмаса жаңағы кейде әлгі омар радиаллаһудың кезінде сондай болған екен, көзі тигіш адамдар болады екен. Өзі бір сұқ баяғыда болады ғой, ойбай ана сұқ көзді адам келіп қалды үйге, дереу балаларды тығыңдар дейді жаңағы. Сондай адамдар болады, өзі көз тигіш, бірден назары қатты адамдар дейді. Сондай адамдар келгенде балалар тығып жатады бізде. Омардың кезінде сондай адамдарды бөлек бір көшеге тұрғызады екен, өйткені оның зияны қауіпі өте жаман деп Омар сондай не берген екен жаңағы, бөлек адамдарды сақтандыру мақсатында ондай адамдарды бөлек жаңағы. Тіпті ғалымдар айтыпты, өкімет депті, немесе сол ауылдың адамдары сол нәрседен сақтану үшін байлар жаңағы кісілерге не бөлсін депті да, ақша бөлсін депті. Өйткені ана кісілер ана байды көре алмай, несі зиян тиюі мүмкін ғой, соған ақша бөліп ана адамның несін көре алмаусының алдын алсын деген екен. Бағана қауіптіні қарасаңызшы. Жаңағы келесі сұрақ, құрмет мырза, адамның өз баласына көз тигізуі мүмкін бе? Мысалға енді балаларды еркелетеміз, балаңның қылықтары тәтті, шынымен де өз балаңның қылығына сүйсініп қаласың ғой, осындай болуы мүмкін ба мысалы? Иә, енді ол жаңағыдай айтқандай, ол көз тию міндетті түрде жаман ниетпен болмайды, жақсы ниетпен де болуы мүмкін. Мысалға пайғамбарымыздың кезінде сондай Сахил ибн Ханиф деген сахаба болған. Сол Сахил ибн Ханиф өзінің үстіңгі киімін шешіп дәрет алып жатқан кезде Амир ибн Рабиа деген басқа сахаба, сахаба, ол да сахаба, иә, ол да сахаба, жаман адамдар емес. Иә, пайғамбарымыздан кейін ең жақсы адамдар солар, ниеті жақсы адам. Сөйтіп ана Сахилдің денесіне қарап, мә мына дененің ақтығын ай, Сахил енді денесі ақ болған адам, не деген керемет деп айтқан кезде дереу сол жерде Сахил құлап ауырып қалады. Пайғамбарымызға хабар жетеді, пайғамбарымыз келіп
қалайша сендер бір өзінің бауырларыңызды өлтіргілеріңіз келеді деп. Нам баракала деп айтпадың ба? Алла Тағаласы, я бәрекелді деп айтпадың ба? Алла Тағала сенің денеңе береке берсін деп айтпадың ба? Сонымен жаңда сенің тоқтар еді ғой. Көзің кемейтін еді ғой деп айтты. Иқтасилла ғой дейді. Ол үшін қосып ал, жаңдай оны дертін кетір деп бұйырған екен пайғамбарымыз. Сондықтан да ол көзді тек қана жаман ниетпен болады деген нәрсе жоқ. Кез келген адамнан басқа адамға өте береді. Сон жаман ниетпен емес, балаңды жақсы ниетпен тамсанып отсаң да көз тигізе беру мүмкін дейсің. Иә. Сол кезде егер де осына жақсы сөздерді айтып, Алла Тағала береке берсін, машалла деген, бисмилла деген балаңа сөйтіп айтып отырмасаң, тіпті әкесінің баласына сөзі өте береді. Жаңа имамымыз жаңа айтты, баласының әкесіне өтіп кеткен. Сондықтан да ол көп кездеседі. Біреулер жаңағыдай енді қазақстанда балаларын тойға алып барады, сөйтіп ана не істеп жатады, сол жерде билетіп жатады, ән айтқызып жатады, сондай нәрселерде. Иә, сол кезде содан кейін баласы ауырады, көз тиді. Әкімнің көзі деген тіпті ол білмейсің. Иә, білмейсің, ата анасының өзі көз деген. Бәрекелді, тамаша екен. Имам Аль-Ғассани деген кісіге бір кісі сұрақ қойыпты, адамның өз өзіне көз тиюі мүмкін ба деп. Сонда жаңа кісі айтыпты, бір мысалды келтіріпті. Бірде Сүлейман ибн Абдулмалик деген патша болған екен, сол кісі бір күн айнаға қарап тұрып айтты дейді. Мұхаммед алейхиссалам пайғамбар болды. Абу Бәкір радиаллаһу анху шыншылдардың төресі болды. Омар радиаллаһу анху жақсылық пен жамандықты айыратын кісі болды. Осман сүйікті адам болды. Муавия өте жұмсақ кісі болды. Язид өте сабырлы болды. Абдулмалик те бүкіл патшаларды тізіп келді. Саясаткер болды. Валид қатал адам болды деп келді. Ал мен болса мен жас патшамын деп айтты дейді. Осы сөзді айтқаннан кейін бір айға жетер жетпес уақытта қайтыс болып кетті. Өзіне тамсанып сөйтіп айтты да бір айға жетер жетпес қайтыс болып кетті деп сол сөзді мысал келтірді дейді. Сондықтан да адамның кейде өз өзіне тамсануы, жаңа өздеріңіз айтып отқандай, шынында да өте қауіпті нәрсе екен.